Әнші Әбдіжаппар Әлқожа өнердегі ағасы Мейрамбек Бесбаевтың әйелімен билегені үшін елден сөз естіді. Қалың көпшілік өнер иесінің әрекетін аса ерсі санап, оны сынға алған. Әбдіжаппар Әлқожа аталмыш видеоны Инстаграм парақшасында бөліскен. Онда әртістің Бесбаевтың келіншегінің алдында жұлқына билеп жатқанын көруге болады. Мархабат оның бұл қылығына таң қалып, не істерін білмей қалған. «Жеңгеммен бір ретсіз биледім», деп жазып қойды әнші. Алайда артынан өнер иесі бұл қателігін жойып, жеңгесімен дұрыстап билеген. Желі қолданушыларына Әбдіжаппар Әлқожаның бұл қылығы аса ерсі көрініп, ұнамай қалған. «Не деген көргенсіздік? Ұят жағдай болыпты. Қандай ерсі, өзім ұялып кеттім. Мақтаншақтар. Жаман еркелейді екен жеңгесіне. Тіптен жарасып тұрған жоқ, өте ерсі көрінеді», деп жазды оқырмандар.